Сәлеметсіз бе, құрметті көрермен, арнамызға қош келдіңіз. Бүгін елімізде ауа райы қандай болады? Бүгін 20 сәуірде Қазақстанның 14 облысында дауылды ескерту жарияланды. Ел аумағының қатты жел, найзағай менен үсік жүреді деп күтіледі. Хабар.сында, Madeni Portal.app сайтында. Алматы облысы мен Алматы қалалы таулы аумақтарында және де түнде және таңертең жел екпіні 15-20 метр секундқа дейін жетеді. Түркістан облысында -2 градусқа дейін үсік жүреді. Елдің облысының ауа райы айтарлықтай құбылмалы болады. Ақтөбе облысында күндіз жаңбыр жауып, найзағай ойнайды, жел екпіні 20 метр секундқа дейін ауысады. Қарағанды облысы, Ұлытау және де Шығыс Қазақстан облыстарының түнде және таңертең қалың тұман түседі. Солтүстік Қазақстан облысы менен Петропавл қаласында жел екпіні 20 метр секундқа дейін жетуі мүмкін. Қызылорда облысының орталығында шаңды дауыл соғады деп болжануда. Жетісу облысы менен Түркістан, Жамбыл облыстарында бірқатар аумағында жоғары өрт қаупі сақталады. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз, сау саламат болыңыз.